Сәлем оқырман. Кітап және қаламгер атты кітап көрмесіне арналған бейнесюжеттер сериясы жалғасуда. Қостанайлық авторлардың еңбектерімен жасақталған бұл көрме ай сайын толығып, шолу жасалып тұрады. Сіздерге таныстырғалы отырған Қайсар қыз атты кітабының авторы Дина Ғисақызы Әбішева, Қазақстан журналистер одағының мүшесі, қазақ журналистикасының қайраткері, жазушы қаламгер Дина Әбішеваның бұл жинағына әр жылда баспасөз беттерінде жарық көрген әңгімелері мен көркем аудармалары және повесі енген. Автор шығармаларына қазіргі қоғамның ащы шындығын арқау еткен. Маскүнем әке, ішкілікке салынған ұл, жат ағымға ілесіп адасқан қыз тағдыры кейіпкерлердің ішкі жан дүниесіндегі психологиялық иірімдері мен шебер өрілген. Өмір өзеніндегі кейіпкерлердің басынан кешкен оқиғаларды қаламгер жүрегінен өткізіп, шынайы жазған. Сондай-ақ Қайсар қыз повесіндегі тағдыр тауқыметін тартқан ана бейнесі көркем шығарма желісінің айшықты тақырыбына айналған. Ауылдастарының басынан өткен қарекеттері де оқырмандарды бей-жай қалдырмайды. Талантты қаламгердің бұл жинағына арғын тайпасының тағышы руынан шыққан батыр, торғай қазақтарының ұлт-азаттық көтерілісі басшыларының бірі, сарғаскер Әбіш Рысбаевтың халық көтерілісі мен жұртына сіңірген еңбегін баяндайтын Сарғаскер Әбіш атты деректі әңгімесі де енген. Өткен тарихты қайта тірілтіп, зерлеп, зерттеп, зерделеген автордың бұл еңбектері оқырман көңілінен шығары сөзсіз. Құрметті оқырман, егер сіз жазушы қаламгер Дина Әбішеваның әдемі үйлесім тауып, ой сезімді сілкіндірерлік пайымдары мен нәзік сыршылдығы ерекше толғандырған шығармалары топтасқан Қайсар қыз кітабын алып оқығыңыз келсе, онда біздің кітапханамызға келіңіз. Сіздерді арнайы шақырамыз.